Лидия Слепова қай жерде туылған? 32-ші жыл, 17-ші декабр туылдым. Горьковская область, Вознесенский район, поселок Луктос. Ол қалайынша Қарғалпақ жеріне келіп қалған. Қанша елден келіп атлап, Россиядан келіп. Her yerde uzun terbiyesi var, ürfediyeti var. Suyutup uyduğu adam fayda buldu. Bizim avulga praktik geldi 3 ayga. Bizim ana yerimizde ol kalınca kadirliydi. Karakalpak halk, dobri, akkukrek halk. Ол өмірлік жолдасы менен қанша уақыт бірге жасаған? Мен давлениеден өліп кетті бір күні. Мен 9 баламнан қалдым. Келелері, ақылықлары үшін ол қандай инсан? Хам осы апамызды өзіміздің қаһарманымыз деп білеміз. Менің анамдай болып мұнасибет көрсеткен ене. Ana ocak, buna ocak, buna ocak demedim. Geç. En ülken kaynımda 16 yılda bölük çıkardı. 16 yıl. Hazır 6 ay iyiden keyin bölük çıkıs geliyordu o kendiler. Önüne kemesin. Өмірде дұрыс жол таңмай білу ең үлкен қабілет саналады. Кім кімге дұры түрткі болуы табиы әлбетте. Біздің бүгінгі көрсетуіміздің қаһарманы Лидия Слепова. Ол орыс қызы, Россияда туылған. Балалығынан көп қиыншылықлар көрген. Бірақ ол ешқашан сүрінбеді, жығылмады. Тек қана алға харекет етіп, өмірде дұрыс жолды таңлап, адамлар арасында бақытлы өмір кешіріп отыр. 91 жасқа қадем таслаған Лидия Слепованы іздеп, біз дүретушілік жамаатымызбенен бірге Қалқабатқа қарай жол алдық. Балалық уақытында ауылда өстік. 41-ші жыл ұрыс басланды. Папамыз кетті. Мамамыз 5 баламнан қалды. 41-ші жыл мен 1-ші класқа бардым. 42-ші жыл бір бала ажағамыз өлді. Қызылшадан. Кейін біздер төртеуміз қалдық. 3 қыз, 1 бала. Мамамызмен колхоз. Мамамыз жұмысқа кетеді. Біз үйде қаламыз. Уақытлар ток жоқ, газ жоқ. Тек жұмыс істейміз. Огород бар, усадьба бар, карточка егеміз. Сондай палыслар егеміз. Вешер, майда шүйде. Суарамыз суны, өтейміз. Утырамыз қашан келеді деп жұмыстан. Кеш болғанда жұмыстан қайтады. Орыс уақытында қиын болды. Еш нәрсе жоқ. Дуканда зат жоқ. Шаром пакати. Еш нәрсе жоқ. Тек нан келеді, қара нан олам. Бір буханға бір семьяға береді, бесплатно. Оны біска бөледі. Кішкентайы ұл бала, мамам жемейді, соны ап қояды, со балам деп қойсын деп. Бізлер деп қоямыз. Кейін картошка пісіреміз. Картошкадан басқа еш нәрсе жоқ. Елде сиыр бар. Сиыр сақлап қойған бізлерді. Хамы үйде сиыр бар. Онан оқуға бардық. Төртті піткеріп ауылда. 5-ші класқа бардық. 3 километр жер. Қыста қиын болады. Аяқ киім жоқ, дұрыслы киім жоқ. Сонда да қалмаймыз, барамыз. Келіп кітап оқимыз оқудан. Мамам совсем оқымаған көл, 11-ші жыл туылған. Оқып бер бізге дейді. Ядлататын бізлерге. Оқисын дейді, мұна мен оқымадым дейді. Оқуда болған жоқ, мұна қара менетімден жүрміз азаннан кешке дейін. Оқи бер дейді. Оқыдық.
Мен ам окудым, сестренка да окуды, ушинчи да окуды. ФЗО деген чыкты, братишкім кетті ФЗО-ға. Ол мамам айтан, мен кормилицем деп. Окуды пүткеріп болып, уғанам направление берді, Челябинский деген жерге. Har bir şağıraqtıñ ütkısı, tärbiyeşisi, kuanışı ham bereketi bul ana bolaladı. Lidia Silepova da oris kızı bolsa da, Qırğılpaq jerinde önip östi. Onıñ menen söhbetleşkenimizde, biz bir ülken kitaptı kolımızğa alıp, sol ädebi şığarmanı oqıp otırğanday sezdik. Bälkim Lidia Silepovağa da izde qalğan ömiri köz aldında kino lentalarınday säulelenip atırğan bolsa тәжіп емес. Направление берді. Екі же, не, Прибалтика, Ямаса, Өзбекистан. Мамаңызмен ойласып керін, қайқа барас. Рұқсат берді, кете бер. Ояқта тамағын туяды, Өзбекистан бай мамлекет, қауынлар, арбузлар, жүзімлар бар деді. Сөйтіп келдік, подъем үйде ақша жоқ. Подъем не берді, 24 сум бізлерге. Сөй 24 сумнен Ташкентке келдік. Ташкенттен кейін біздің жаңа оқу Самарқандқа түсті. Хам оқыдым, хам оқыттым. Хар сабаққа таярлану керек, неше сөз ядылау керек. Өзбекше чалапала үйрендім. Сөйтіп, үйдегі адам пайда болды, біздің ауылға практика келді үш айға. Уже 54 жыл болады, 54. Мектепке келетін болды бір балаларға. Үлкен балалар оқыды сұвақларды. Сөйірді таныстық, мен сізді қаледім дейді. Қаны көресем мі қалуыды дейді. Білмеймін дедім. Мен бойын планластырып көйіпін мамама барып келейін деп. 54-ші жыл, 52-де келдік. 19 толды декабрда, 19 ярым жасар қызмын. Яқшы көрейік дедім. Мамамнан сұрай, не дейді екен маған деп. Рұқсат сұрадым, сондай-сондай. Не қылайын, қалайын ма, я келейін ма деп. Өзің біл дейді. Мен жасарын жасадым, жасайтын сен дейді. Егер жақсы адам болса дейді, қолуыда болады, қандай адам, әй жаман емес шығар дейіп ойладым. Мұны мұғалымлардың айтып мұны. Сөйтіп, сөйірді, қосылдық 54-тің сентябрінде. Өзілер жай берді өз алдына. Бұл оқыды Самарқандта. Айтып, бір жай, еш нәрсеміз жоқ. Ол оның ам әкес шешесі өліп қаған екен. Тек братишкісі бар, сестрасы бар екен. Мен кегенімде оғы күрттай бала, оны біздің жас ұрдай, 14-15 жасар бала. Бізлер кегеннен кейін жұмыс істедік, районы болды, мұна Куйбышев район. Мұна қазір кегейлі уақытлар Куйбышев район екен. Куйбышевте мектеп бар екен. Сүйерге направление берді. Балалы болып қалдым. Августа, 11 айдан кейін, Мұрат деген бала туыпты. Оны бағу керек, уақытлар, декретлар жоқ. Дарадавай 30 күн, 36 күн, Пошлерадавай 36 күн. Августа туыдым, сентябрдің аяғына жұмысқа кірдім. Күндей 3 сат оқытайып келемін, 5-ші класс, 6-ші класс, 7-ші класс, русский язык. Қалқабатқа главный агроном боласын дейді. Қалқабатқа келдік. Онда да квартирада отырдық. 61-ші жыл тағы бір бала туыдым. Азат деген бала. Қазір ол Шымбайда. Сөйтіп бір кемпір болды. Қазір анамыстай болып кетіп еді ол. Мен бағайын дейді, арқалап болып келе бер. Сөйтіп сол баладан басылап бардым. Сол жерде қарады маған. Онан кейін 63-ші жыл Полат туылды. Ана үлкен Мұрат өзі үлкейді. Оларға тастап кететін болдым. Оқытып қайтаман кешке дейін емес, әйтеуір мұғалімшілікке. Оннан қуат туылды.
Onun Ahmet tuğuldu. Onun kızlar Ahmet'ti tuğgandan kıyın Engelske kuştuk yani. 10 yıl işledi şafozda. Ol jumuşka yerin beydi, kün tün ketedi. Pahta, pahta, apak pahta deyip, pahtalar zor buldu bırak. 10 yıl urınladı. Oğan orden berdi, kup ordenler alıverdi. И давлениеден өліп кетті бір күні. Мен 9 баламнан қалдым. 4 қыз, 5 бала. Ой-ой, енді қалай жасаймыз деп. И Алла жардан берді әйтеуір. Пособие шықты бұларға. Еплеп отыра бердік. Кейін олар үлкейсе ұқтау керек қой. Бірінен суын бірі, бірінен суын бірі кірді оқуларына. Мұрат оқыды университетті. Болат оқыды. Azatnan kuvvet taşkentler hareketi okudu. Hamesi. Yani aylıktan 50 sum alıp koyaman ballar kelidik. Mal sakladım ben. Basmağı ülkeye de satamız, dağıl tuvadı sakladım. Su bir malga kegen narses ol, su yerge kegenden giyin. Sugan deyin hiç kızıkmadık zatka. Tek avukat ballar tuysun, ballar tuysun. Tavuk sakladık, mol sakladık, süt buldu, katık buldu. 40 tüya tavuk sakladım, 40. Barın kazandan ütkerdik. Kudak kededi dedi, kalgandı. Bar cep koymaydı, kudak ketkenden ket. Ballar basadı. Su tavukların arkasında dediği sav çıkar değil mi? Апамыздың Қарақалпақ милли өрпәдетіне болған мехрі жүді айрықша. Милли мирасларды асырау, оны өтміштен келешек әулетқа сап алында жеткеру, бұл әрбіріміздің уазипамыз болуы керек деген пікірді ол әмме уақыт қадірлеп келді. Соның ұшында 200 жылдың жүзін көрген келі келсапты елеге шекем өз үйінде сақлап келеді. Бұл келі келсаптың менің балаларыма берген азығы көп болды, дейді ол. Күріш түйдім. Бидай атызғы бір рет ектік болды, бидай істедім. Мен үшін қымбат тұрыпты, 200 жыл болған шығар сол келген. 200. Үйдегінің мамасы болды, я? Соның мамасының мамасынан қалған келу. Ел сақлап қойыппын, жоқ қылмаймын дедім, маған дәулет береді ол. Бұл шаңырақты қалқабатылар жақсы таныды. Себебі ол өмірлік жолдасыменен екі арыс болып, шаңырақтың беккемлігін, татулығын асырауменен бірге өмірінің дауымшылары болған перзентлерде де отан сүйушілікті, бір-бірін қадірлеуді үйретіп келді. Өмірлік жолдасынан ерте айрылса да Лидия апа бала тәрбиелауда ешқашан алжаспады. Перзентлері бір-біріне сенеді. Достығы мехір, мұхаббаты күшлі. Бізді хайран қалдырғаны Лидия апа елеге шекем өмірлік жолдасының атын айтпай, үйімдегі адам деп еске түсіреді. Қарақалпақ добрый, ақ көкірек халық. Қатынасымыз күшті. Көп ағайындар, құдағайлар. Ал мына қайнымыздың атын ел айтпаймын ғой мен. Мен әдептен соң келіп естім де, сондай қайнағаның атын айтпайсан, жиен қызлардың атын айтпайсан. Түсіндірді үйдегі. 64 жылы осы ананың қолына келін болып келдім мен қайнысына. Соңнан берлі бер жағындағыны бірге жасастық, бірге тұрдық. Бірден басқа шығу деген не болған жоқ. Арласып отырдық, жақсы жасадық. Сондай бір сыйласықлы, сондай бір жіпектей мінезі, ақыллығы, сондай бір адамға мейірмалылығы болды бұл ананың. Мені қызындай ғып тәрбиелады. Айтатын құсайма мен ядымда шеше, мамаңлар сағынасаң ба, ауылың сағынатын шығарсаң я деймін де. Отырып жуап беретін еді. Туған жер сағынасаң, әләш қанша, тұз шашқан деп түсіндіреді. Сонда біздің өзіміздің шешелеріміз, апаларымыз жүрген модадан бетер болып жүретін еді бұл. Ұзын көйлек, ұзын киім, орамал жаулығы, шақырқыларға бәрі екеуміз бірге барамыз.
hemme silaydı. Sunday bir özünün tərbiyalılığı, minez xulqusunun jaqsılığı, turaqlılığı, sabırlığından su dərəcəyə öyle oqda yetişibdir. Şimdi anam haqqında aytatın bolsam, bir sabır taqatdı bizlərge qatdı öyrətgen. Bir qolumen dünyanı tərbetse, ikinci qolumen besikti tərbetken ömür boyu. Özünün balaların bağıp bop aqlıqların, aqlıqların keyin bizlərin balalarımızdı bärimizdi rawajlandıruğa mına özlərimizdin özlərimizdin yollarımızdı dep tavıp alıp ketuümüzge qatdı özü. Jardemin bergen, qiyinçılıqlardan qalay çıkıp ketuudi öyrətgen. Kim sağan jabir etse, sen sabır et degen naqılda aytatın edi. Minetten adam ölmeydi deydi. Akem 45 yaşında qaytıs bolğan waqtta anam 9 perzentpen qalıp özü hammesin tärbiyalap osu künge jetkerdi. Sol waqtta anam da 45 yaşta da ülken balası jaŋa 20-nın dögereginde. Sol waqtta endi üylenip atırgan waqtı. Sonday qiyinçılıqlardan çıkıp jetkenlikke erisu osunday küşlü mart adamlardan gana qolundan keledi dep oylaymın. Лидия апа үлкен дастырхан атрапында отырған перзентлеріне, ақлықларына қарап өткен өмірін де бір еслеп қойды. Мен орыс қызымын, қарғалпақ азаматына тұрмысқа шықтым. Осындай дәрежеде өніп өстім. 9 перзентті дүниеге келтірдім. Бұдан басқа қазір менің көп балаларым, ақлық шаулықларым бар. Сіздер тосаттан келіп қалдыңыз. Егер оларды мен жене қойсам, мына үлкен дастырханға сыймай кетеді. Мен бақытты анамын. Осы күндерге жеткергеніне шүкіршілігім көп дейді ол. Мен апамыздың сол ақылқыларының бірі боламын. Мен қазіргі уақытта Бердағатындағы Қарылпақ мемлекеттік университетінде ингліз тілі пәні бойынша оқытушы болып істеп келмектемін. Әлбетте менің мындай жоғары дәрежелерде істеуіме сол апамның берген тәрбиесі, тәлімінің арқасында деп ойлаймын. Себебі біздерді кішкенелігімізден бастап со жақсы оқуға, жақсы тәрбиелі болуға, жас үлкендерді сыйлауға көптеген нәрселерді біздерге үйретіп келді. Міне солардың арқасында біздер қазіргі уақытта сондай жерлерде істеп минет етіп отырмыз. Одан қала берсе, апамыз бізге жасылығымызда көп қана тәлім тәрбиеларды үйреткен. Атап айтатын болсақ, жас үлкендерді құрметтеу, жас кішілерге ізет көрсету, одан қала берсе, ешқашан минеттен қашпау, барқама сабырлы болуды, сондай фазилетлерді біздерге сіңдіріп келген. Бұл қазіргі уақытта ең қазіргі күндегі инсан үшін ең керекті болған фазилетлерден деп есептеймін. Ham özüm so apamızdan bizlerge sunday tarbiya bergeninden hatta minnettar bolaman. Ham apamızdan elede so tarbiyalarını aluğa, so ügüt nasihatlarını aluğa hareket etemiz. Her kelgenimizde juda quwanıp kutup aladı. Ayrım waqtlary misalı uzaq waqt kelmey qalsaq onu da aytadı. Akhirgi marta taza jılda kelip edin, sodan beri kelmedin go dep aytadı. Әлбетте, апамыздың сол еслеу қабілетінің күшлігіне өздеріміз әмі хайран қаламыз. Себебі, әр бір сәнені, әр бір ақылығының, әр бір баласының туған күллерін, әр бір белгілі күллерді жақсы еслеп айтып отырады. Біздер жүда хайран қаламыз бұның. Әлбетте, бұның себебі көп оқығанлығынан, сол көп минетсілгенлігінен, сол деп ойлаймыз сол барлығын. Әлбетте, біз сондай апамызбенен күтті-күтті мақтанамыз. Хам осы апамызды өзіміздің қаһарманымыз деп білеміз. Мен осы шаңыраққа енеміздің үшінші перзентінің өмірлік жолдасы болып, 1991 жылы осы шаңыраққа еңкейіп келін болып түстім. Өзімнің кәсібім шпакерлік. Мені қайненем 59 жасында өзінің қызындай қылып, менен үлкен екі үлкен абысынымды да өзінің қызында етіп қабыл етіп алған. Мен өзі дүгіректен біліп, сезіп, көрген едім. Әм, бұл енеміздің бір жақсы қасиетлерін өзімнен кейінгі дауамшыларға, келілеріме, қызларыма, досларыма, құда-құдағайларыма, әттекі коллективіме де менің анамдай болып мұнасибет көрсеткен
yeni ata-babalarımızın ötken yollarından bir ülge alıp, özlerinin körgen kıyınçılıklarının izinde kuanışlarga tolı, jemiske tolı bir vaqt bar ekenin bildirip jasaudı özime, neki ömürlük bir özimnin bir tajerbe hesabınan alğan bilimim, ömürlük alğan menin osı tarbiyam dep oylayman. Lida apa menen başta bir mektepte işledik. Со апамызды өзіміздің анамыздай көреміз. Мектепте сілескен уақытларымызда апамыз бастауыш класларда орыс класларын оқытып, тәрбиелеп, көп оқушыларды біткертті. Апамыздың бір қатты сөйлегені, я бір балаларына, я бір келініне бір дауысын естіпейтіне қатты шыққан дауысларын аштез түсіндіріп сөйлеп, тәрбиесін беретін еді. Енді ағамыз ерте кетті. Сонша 5 ұл, 4 қызды өзі бағып, қағып, оқытып, һәммесін үйлі жайлы қылып, апамыз бәріне минетін сіңдіріп, һәммесін бөлек шығарып, балаларын. Балалары да, келлері де һәммесі өзіне саған жақсы. Осы жерде тұрған уақытымызда азыр енді тез-тез апамыздан хабар алып тұрамыз. Bir gün körünbey qalsan, keşe qayaqqa kettin, keşe kelmey qaldın go dep mana apalardan eden sorap turadı. Qarab söyleşkisi keledi, en burunqının kemperleri köp söylesip ne qılıp oturğan tavır beret ta. Qonşılarda mineke keller, jas kellerge aytadı özünün nesin. Nandı qadırlen, suudı qadırlen. Деп өзінің жасыл көрлігін білдіріп, жақсы есін тәрбиялық сөздерін айтып отырады. Ынсанның қадір қымбаты Азизам ұлы. Ынсанның қадір қымбатын қадірлеу деген түсініктің мазмұн мәнісінде де міне осы хақиқатлық өз көрінісін тапқан. Дұрыс, Лидия Слепова жасылайынан минеттің қазанында қайнады. Өткен күллердің еліміз тарихының ауыр тұрмысын ол өз көзіменен көрген қаһарман ана. Соның үшін де осындай аналардың тілегі һәмме уақыт бізге таяныш болады. Олардың көздеріндегі мехірге толы нұр, жүзлеріндегі әлпайымдылық, қолларындағы ыссылық кеулінді толтырып тұрады. Демек, әмеміздің бақтымызға ұсындай аналарымыз сау саламат болсын.